пенсияма дейін болсын, бұғаттап тұрмай отыр ғой, не істейсің деп. Шында мегерде мен басқа жағдайда болған кезде, мен мысалы басқапшы болсам, мен басқаушым, мен аузымды жауып, үн-түнсіз соған мәжбүр болар едім да. Я ауылға барып көшіп, бір айту өзім бір жұмыс істеуге мәжбүр болар едім да. Құдай мені байтып қойды ғой. Жалақысын беріп қойды. Мен оны тіптен сол кезде демейтінмін. Бірақ олардың есебі дұрыс шықпай қалды. Сосын енді мен оған ақшаға мұқтаж болған, үкіметке мұқтаж болмағаннан кейін, мен еркін сөйлеп отқаннан кейін, үкімет қонан сайын қиын болды. Ана келген жаңағы экстремизмге офицерлер айтты да, айтыңыз жаңа шал аузын жапса, біз де тінш отырарық дейді. Себебі неге? Ана жақтағына ол үшеудің үстінде ар жағында тұр ғой, солар айтып отыр. Бұлар сонда не? Ел билік деген ол халыққа қызмет ету керек, абай атамыз айтқан, азақ шығар білімнен, қайғы шығар ілімнен дейді. Мына заңды өзінің ашуына, ызасына пайдаланып отыр ғой. Өз бастарына пайдаланып отыр олар. Соны қазір мен айтып отқанымнан бір қазақтың басы жарылып, біреу кемсіп отса, ол баяғыда мен құрт жібереді да, кейін қайта жақсарып отыр ғой. Айтқан сайын жұртқа айтуы тазарып отыр, ырза болып отыр айтуы. Жұрт ол өйткені қазақтың өзінің менікі емес, ол білім ғой енді. Ал олар енді аналардың жүйесіне осы соған кедергі болатын болды, түбі бұл масқапты осындай масқостан құлайтын болды деп, олардың бәрі ыза тұрған. Ызаланған сол заңның өзін өтірік жазып отыр да. Сендер миссионерсіңдер дейді. Қара, соңды енді осылай алып келді, сол енді қазір отырсам, айналып келгенде ертең міне қазір Сауат Мыңбай мүгедек болып, қызы индиялық бір неге бизнеске келгенге ол Түркияда барып тойын жасады. Соған өз жердегі бүкіл нелердің бәрі бар. Жаңа Қазақстанда, ескі Қазақстанда тойына барды. Иә, бәрі бар, бірге жүрген. Демек ол неге не отыр? Сол ақша тұрған оның басында. Енді сол енді ол ақша жойылмай, мысалы бұл ешқашан дымайды, осылай ақша арқылы өстіп біраз уақытқа соза береді де, Алла Тағала қазір сосын арабтарға сынақ салып отыр, ақша беретіндеріне. Тіптен сол отқан ана Израильдер соны басқарып отқан еврей, солардың өзі сынақ түсіп жатыр. Осыны енді сосын сөз мына жақтан келіп, қалай да осы орыс арқылы, Украина арқылы, қанты Азияны құртып өт, ой есіп жауып қойды, орыс соғысып жатыр. Орыс мен Украина өздері ақмақ болып жатқан болғанда бірін-бірін қырып жатыр олар. Соған үрейт айдап салып жатыр, Украина жеңу керек. Украина жеңді дегенше, НАТО-ның қару-жарақты бірінші Азия құрайды, бірінші Қазақстан құрайды. Орыс жеңіліп, орыс төмендеді дегенше, бірінші Қазақстан құрайды. Бізге ақша күш көрсете бастайды да. Қазір бізге 70-80% орыстың тамағы, орыстың несімен тұр ғой. Орыстың техникасы бәрі қанша дегенмен. Орыстың қару-жарағы тұр ғой бәрі. Ертең ана қару-жарақ сен міндетті өнде алсаң да, алмасаң да, сен Америкадан сатып алдың тура келеді. Ол қару-жарағын берді ма, болды, солардың сен басқаратын деп осыған келді. Сондықтан бұл жерде бұның ең негізі қал айтқанда үлсіп қазақта тұрды. Қазақ әлемге рухани көшбасшыға айналмас үшін осындай қазіргі Тоқаевтың саясатын соныстап отыр. Енді осындан енді қазір тіл дейді, тілден заң шықса біз жақсы болып кетеміз. Осылардың бәрі ілімге қызмет жасап отыр. Латын таңбасы осы ілімге қызмет жасап отыр. Бәрі ілімнің қызметінде тұр. Бәрі ілімнің қызметі. Себебі онда шын жоқ. Бұның бәрі өтірік деп айтқан. Мынау айтқан не? Біздің арамызда Тәуіпбаеваға жазыпты, біз жазып жатырмыз қайта-қайта. Маған жазып еді, анау бұлжырап кетті да, анау барыпты, неге ішкі істер департаментіне жіберіпті, ол жазыпты, біз анау 19-шы баппен сен арызан, оның бәрі өтіріпті, солай жазылатын бастадым, мен әдейі құжат тіркеу үшін солай жазып қойдым да. Сосын айт, біз деген діннен бөлек зайырлы мемлекетпіз деген, осы ілімнің жобасы ғой, Шәкәрім атамыз айтқан, сенің зайырың шайырған болды. Зайыр, қайыр, байыр, бәр, қазақтың сөзі ғой. Соны зайырлы мемлекет біз дейді да осы. Яғни біз құпия ішке сыра өзінде біз мемлекет біз дейді да. Сондықтан дейді біз сені біз мойындамаймыз аңдың деп. Осының бәрі әбілсің жобасы ғой. Енді осыған Тәуіпбаеваға жазыпты Ды Қадыров вице-министр. Енді бұлардың осы міне біз дәлел бұның бәрі қалта қалу керек дәлел болды. Бұл ертең тіркеледі. Сонда Қазақстан Республикасы ақпарат және қоғамдық даму министрі. Сіздің дінтану сараптамасы қорытындысына қатысты арызыңызды қарастырып келесіні хабарлайын. Діни қызмет және діни бірлестік туралы Қазақстан Республикасы заңының 4-бабының
6-ші тармағына сәйкес министрлік дінтану сараптамасын жүргізуді қамтамасыз етеді. Яғни, бұл министрлік бар, ол сараптама жасайды, яғни, ол дінді басқарамыз деп отыр да. Біз басқарамыз, министрлік арқылы басқарамыз деп ашқан-ашық айтып отыр. Ана бір сөзінде айтып отыр, осы біз деген дін деген саясаттан бөлек дейді. Саясатымыз бар деп отыр ғой. Саясаты ғой енді. Осыған орай дейді. Яғни 214-ші жылы 30 жылдың 160 бұйрығымен бекітілген дін танау сараптамасын жүргізу қағидаларына сәйкес Астана қаласының дін істері жөніндегі басқармасынан келіп түскен хаттың негізінде мынадай хаттың қасиеттілігі меңгеруге сабырлық және ғылыми жалғану керек. Талғаттан 2. Қасиетті ұстау сабырлық пен тақауып ата-дәстүрмен меңгере алған Талғатты Мұратты бейнематериалдан дін тану сараптамасын жүргізді. Көрдіңіз бе? Қасиетті ұстау дінді. Сөйтіп дейді. Ата жолы акулттық мистикалық бағытқа қосылуға үндеу белгілері анықталды. Енді бұлардың несі қулығы, әбілістік қулығы сол, біздің орыстармен жүрген уақытын соны қайта-қайта пайдаланды да. Акулттық мистикалық бағыт деген, яғни біз қана негрлер, жабайлар бар сияқты ғой. Деп не қылып жүретін, сондай бағыттамыз Қытай дегеніміз да. Сон акулттық дейді. Сенің ана бал сайған, ол мистика, бұл исламда жоқ дейді. Айтып отқан, сонда бағытқа дейді, белгілер бар дейді ананың ішінде дейді, қасиетті. Көрдің ба? Нені айтып отқанын өздеріңді білмейді пана, мас қой енді айтып отқан. Соған дейді, қасиетті меңгері сабырлық пен ғылымға жалған керек Талғаттың бейне жазған мазмұнында, бізден бірден бір жолымызда ата жолымыз, ата бабалардың дана жолымен жетуіміз бірден бір бәрімізге міндет. Аталардың даналық жүру, яғни діл менен меңгеру бізге міндет діл. Ділсіз сен қайда барасың, қаныңда тұр ғой, қаның ғой. Міндет. Тоқберген аға көп нәрсе айтып жатыр. Бұрынғы жетелеген жетекшілердің миссиясы тоқтады. Тоқберген ағамыз артынан еруге, ол жаңа үрдістер, ұразан қалай ұстау, нәпілді қалай айтып түсіндіреді деген үндеулер кездеседі. Көрдің бе? Осы енді мистика дейді. Яғни Тоқберген ағаның айтқаны, оның бәрі мистика, ертегі дейді. Ертегімен, сендер ертегімен өмір сүрбасыңдар дейді да. Бұны бару керек та, анау Арман Қуанышбай, ана жас балдар айту керек, олар ұстаз дейді. Осыны айтып отыр. Сондықтан дейді, ата жол дейді, Алматы қаласының мамандырған аударған экономика сотымен. Көрдің бе? Экономикалық, менде экономист соттады, сотымен дейді. 2009 жылы 5-ші ақпанда шешімін сәйкес дейді. Қазақстан халқының денсаулығына зиян келтіру арқылы мемлекеттік қауіпті нұқсан келтіретін анықталып, ата жолы шерптестігі ақжол қозғалысы қызметі тыйым салынған. Денсаулығына зиян келтіріп дейді. Осылардың бәрі жала, осылардың бәрі өтірік дегенмен де, олар ешқашан да өздерін жауып қойған, олар өздерінше мемлекеттің кірмейді сенің сөзің. Бірақ ол жақтан шығып, халықтан қоғам кірмейді. Көшеге шықса ғана оны айтатыдар ма? Енді осыған кісен заңғана отырды ғой, журналистер балық не ол. Айтылға жаман сөз айтылады ма? Бірде бір министр тыңдап отқан жоқ. Орындамайды себебі. Себебі осындай, мынандай кәдімгі сөзді қуған, сөз қуған бәле жұған бір қадыр вице министр дейді. Сонан кейін осы дінсаның сол сараптамасы соған сүйенеді дейді. Ғылымсыз айуан хайуан деген осы мінекей. Ол хайуаннан да төмен. Мына вице-мен дік қадырып деген, хайуаннан да төмендеуге менім толық қоған дәлелім де бар, оған менім Құдайдан алған ұлтатым да бар. Мінекей, осындайдан кейін Тоқаев қалай ол басқармақ? Басқартқызбайды. Басқартқызбайды, себебі мінекей, көре көзге жақтың жалағы, айтқан сөздерінің өз дұрыс емес. Қате, Құранға сүйеніп отқан жоқ. Заңның дейді бабына сүйеніп отырды. Яғни біздің заңымыз қолтын шешім шығарылды, енді сенің Құраның да, сенің Құдайың сөзді, оның бәрі ертегі деп отыр. Сенде Құдай жоқ деп отыр. Құдай тек біз заңмен басқарған, біз Құдайымыз дегенде, мінекей, ашықтан ашық бұл ертең тарихта қалатын мағлұмат. Осындай жағдайда қазіргі, айтқан мінекей, садақ енді бұдан, біз көшеге шығып та, біз басқаныпта дітінді, ол дәлдемейді. Дәлдемейді. Ешқашанда ол дәлдемейді. Қайта біз қаралықты күшейден. Бұл жерде бірақ жағдай бар. Біз ұтылып қалатқан керуен кеш келі жатыр. Мен айтырмен сол. Себебі бұл жерге әр қазаққа берілген өзінің бағы бар. Сол бақ мінекей қазмен кемпірлерден, себебі кемпірлер
Amal жок көрдү. Өзү көзү аны шайтанды боп көрдү. Тал тал тастын секирип те көрдү. Жалаңашта жүрүп көрдү. Көрдү го сонун бардын өттү го. Енді ол себебі әйел адам тезіне қалады да, оны ауру сұрқау бола бастағаннан кейін ана жоқ соған келді және бір жағынан әйел адамда махаббат бар, еркекте махаббат қиын өте. Әйел адамда махаббат бар. Махаббат бар, махаббат деген ол кешімділік, мейірім, соның бәрі сол махаббаттың бір құралдары ғой. Соған ана әйел адамдар қазір осын діл арқылы тезін. Әйел адамдар кемпірлер меңгерсе, сол арқылы енді ол жаңағы қазақта бар ғой. Келін қайнының топырағынан жалынады. Бірін сонан қайнеден бастау керек болды. Міне, қазір кемпірлер меңгерді. Құдайға шүкір, енді мына бұрын Айнұрдың өзін кінібіден шығарып, айди іздеп келіп, солтынып талап қойды. Кінібіден келді. Айнұрға, мына орамалыңды шешесің, мойныңды ашасың, мынадай қып киім кимейсің, сонда жұмысты қаласың деді. Мұны сосын мен айттым, болмайды. Сен онда менен ажырасайсың, болды. Таңда. Я бай керек пе, май керек пе, екеуің керек. Нанға май жағын кеп отса, май керек болса, сол жұмысыңда жүре бер. Бай керек болса, нансыз соны немен қарашайын барам дейсің, бай таңда. Болды, басқа жоқ деп. Сонымен сосын май керек емес, соң маған бай керек деп, сонымен жұмыстан шықты. Кінібіден талап қойды. Сөйтіп 6 айдан кейін сол талап қойған басшы өмірі өтіп кетті. Аяқ астынан. Міне осындай жағдай болды. Ол бұл не? Бұл солай ескертті ғой көрсет. Осындай мыңдаған жұмысында бәрі жүректері жабық, сондықтан жүректегі не дейді мынау Құранды ескерткен ғой. Құранды ескерткен кітап берілгендермен соғысқан негізі. Мұхаммед пайғамбарымыз сол кітап берілгендермен соғысқан. Кітап берілген деген кім дегенді ол түсінбейді да. Сол кітап берілген ол сол жүректегі кітапты айтады. Жүрегінде сол жазылған дін кітабы бар, кітап берілген. Кітап деген жүрекке беріледі. Дін. Әркімде діні бар кітап. Сол кітап берілгендер енді негізгі кітап бергенде осы отырған бас қапшылар, ел билікте бұлардың бәріне кітап берілген. Сосын сол кітабы болғаннан кейін сол кітапты алып та енді оған Әбіліс сондай шабыт берді. Барлық соны білімге құмар. Осы кітап берілгендердің бәрі білімге құмар. Бұрынғы өмірінде кітап берілгендер, кітап алғандар болар жүрегінде. Сондықтан қазір бәрі біліммен басқару керек деген ыза шығады білімнен деп. Қазір бәрі ызаға көшеге шығып осының бәрі ызадан пайда болады да. Білімнен пайда болады. Білімнен ыза шығады. Ал ілімнен қайғы шығар ілімнен дейді. Бұрынғы уақыттарда білім болмады да ілімнің соңына түсті деп, шынында көбісі сол ана қайғыменен қасіретпен өмір сүрді. Ей Алла тағала мен сол кәдімгі Рахма, Рахма ниетті дейді. Олар Алланыға жолығу үшін, Алланы тану үшін сондай өздері шығады. Бірақ оны меңгере алмады деген құранда тұр ғой. Яғни сол ілімнің соңына түсіп, кәдімгі дәуіш болып келіп, бәрін тастап, кәдімгі өзімен өзі болып кетуді де айтады да. Ел кезіп кетіп, қаңып кетуді. Қайғы ғой ол енді. Ілімнен. А жоқ, сондықтан қазақта ілім мен білім ортасында деп басын бүгін дейді. Екеуінен де білінесің. Сен діннің мен ілімнің соңына түсіп өмірің өт. Сондықтан не істеді енді? Бұлар да енді алып та білімді тек қана осы мына арабты білгенде ұстаздар солар айту керек та. Сендер білімге қараспаңдар деп ана бүкіл ненің бәрін сен арабша көрдің бе? Ол кедергі. Сен арабша оқисың ба? Бәрін түсінбейсің сен. Бәрін түсінбейсің сен. Өйткені сен дінің қазақ қой. Әбіле солай не қылды. Жастар да бәрі де тек орнына арабшаны бірақ түсінбейді өзін екен. Әйтті Құран жаттап алып жүрді. Анау қари деп. Көрдің бе? Сөйтті білімнен ажыратып қойды да. Енді кітап берілген бұрында қанша деген арабтың діні деді. Мына жағы да бар. Олардың бәрі сол арқылы енді оларда қолдан шығып кетуі мүмкін еді. Себебі қанша деген ілім бергеннен кейін оның ана жүректеріне Алла тағаланың өзі ашуы сондықтан қауіп. Бұларды заңмен басқарып отырып, кінібі басқарып қойған өзінде осы алдын ала. Сондықтан бұл масқаршылардың бәрі енді қарасаң ішінде обал. Олар соған бағылады. Енді күнес Құдай не істеді? Алтта бізге енді осы біз шамалда болса көтерілді. Шамалда болса біз татулығымыз болды әйтеуір. Жан кешегі соған қанипаң да сынақ септік болды. Әйтеуір біз сол енді Құдайдың беретіне сеніп, Құдайдың осының беріп атқандарын жартылай күмәнден сақта соған әйтеуір бір дуарымызда қалдық қой. Алқашыны жүріп кетпегенмен де.
Orumuzda kaldık aydıver. Artık şeğinbey kaldı. Şeğindendir, şeğindendir. Şimdi sen. Orum koruna karay. Yendi soğan baylanısı da Allah dağılar. Bizge birgen sıyı ol. Senlerge sıyı verilet dedi o. Mevlüt ayının kesin. O kürmetsiyne. Ana Türk Türk'te ana yaktan bir jurnalist çıktı. Oğan işte mi diyanlaydı? Ol bilim var jurnalist. Bilim ki bilim al. Ol çıktı. Ol atıgın bir ayım. O bari tanıdı degen ne kıvadır, kim insanın bombası Angliyada jatır, ana onda jürttin bärin biyin açtı. Onun içinde endi bär jalgan emes. Arasında bar onun içinde. Sol bar bolgandan keyin jürt ana közünde oyana bastadı da. Jürektir oyana bastadı da bär tanış bola bastadı. O qursun basqap degen kişkene jürsem, ona malımda qoydum degende çıktı da. Endi men oqmay. Sona qorqıp ketti. Bu endi osmay ana Yeni, yeni maskattık jüye kulağı mümkün. Oğan karşı duranmaydı. Sosun direu alıp da, kapsınama ver, keşe bir jeti burun bana sen serik kosulun mu, bana patikan aytasın de oytkanı, alıp da bas mufti sayrap şıga gelip. Oy Allah degen, onu ol, arvak degen, ol, kolday degen. Degen, bu, yeni, karasay, yeni bu sözdün astarını yansın, Allah bar deyip. Allah bar deyip, ne aytamız? Allah bar деп колдоо айтамыз биз. Allah барды осы колдоону айтамыз биз. Демек Allah бар деген сөз арвақ деген Алланың бар сипаты болып тұр ғой енді. Амал жоқ соны айтуға келді. Айтыл керек болды да. Арвақ деген Алланың енді ардың алдына уақыт қойсаң уақыт бар. Б. Белгілесең уақыт деген Б таңбасымен белгіленеді. Соны уақыттың орнына бұны қойсаң бар болып шыға береді. Бар, Алла бар мінекей. Бар не? Ол барлығы мына Алланың досы мен өзінің сол белгісі мен Рабының. Бар ғой Алла бар. Соны айтып енді алыпты. Ана көбісі шынымен қанша деген ар жағында бар ғой енді. Ана кітап ашыла бастады. Олардың көзіне ол бекер емес ол. Кітаптары шынымен оқыла бастады да, шықты анау арманы мына жақтан айтып шықты, анау мына жақтан айтты ол. Кітапта пәлен деген жерде жазылған деп айта алмай жүрген ғой бен тығылып. Осы атпен барды, көзін жауып тастап отыр. Енді басталды екі бөлінді. Енді осылай кете береді 40 себебіндегі. Олардың баласынан, басқасынан, анау аруақ бар дегендерге жеңілдік береді. Құдайдың құлығы ғой, ілім деген құлық қой. Сен анау аруақты айтса, ол шынымен жеңілдей бастайды, жақсара бастайды. Ол аруақ жоқ десе, бірден тарс еткізіп, басынан кірпіш шығып кетеді. Осылай енді солай отыр ол. Ой, өзара білінді енді. Енді ел биліктің іште сондай болады. Анау ақшасы барлар. Тоқай енді оған жан шығарып, оларға қарсы тұра алмайды. Себебі қанша дегенмен ақша келіп тұрғаны, мысалы, қанша мына мешітті ұстап тұру деген, ол деген миллиардтаған қаржыны қайдан білесің? Оңай емес. Оның жылуы бар, басқасы бар, оны үкімет төлеп отқан жоқ. Ана қаржыдан төлеп отыр. Мешіт осылай ұстап отыр ма? Сосын ана үш адам, сол Сауат Мыңғайыптың да, сол Ес Қазақстанда бәрі соңында жүрген мен сонда. Себебі онда ақша тұр ол. Шетелмен байланысты. Ана кім деген бейбіт сапар әлі ма деген қанша алды ол мынакін дариға барып тұратын еді ақша алып тұратын еді болмаса ондай ол соны айтып отыр сол жүйе дін деген дін арқылы басқарылады осы енді бұны енді бұл жерде мына екі түрлі бағыт бар да біреуі мына христиандық бағыт менен мына осы американың деп отқан екінші жағы осы мына арабтың өйткені екеуінің бір біріне қарама қарсы осындай соғыстырып қойып отыр енді қазір Алтта енді орыс ана неге қаршықтан жақтан көгілдірлерге, елдерге бәріне қарсы ол соғыс отқанда себеп болып отыр. Бірақ енді Путиннің ақымақтығы не болды? Осы жерде барлық жүйе осы немен басқарылып тұр? Тыңшылар арқылы кінібімен басқарылып тұр. Кінібілік жүйе. Сол кінібілік жүйеменен басқарып олар алданды орыстар. Олардың зерттегендерінің бәрі көбісі енді болмай шықты. Құдай болдырмады неге? Енді сол қазіргі енді сол кінібілік жүйе осы бүкіл барлық мына өз мемлекетті солай басқарып тұр. Бұл үйсінен үй тігіп отыр деген мемлекеттің ішінде мемлекет. Сол мемлекет енді ішкі мемлекет екі жарылды қазір. Ішкі мемлекет екі жарылды. Аянды бұның ар жағында Құдайдың тағы хикметі тұр. Ол бәрі бізге келіп тіреледі. Біздерге келіп тіреледі. Себебі неге? Осыны қалайды? Осы жарылуды алдын ала ішкі өздерінің араздығын неғын басын осыдан қарып қалайда мені зікір тоқтату керек еді да ханипаны қалайда оның ол зікірге тоқтатудың дес амалын ол әбіс бір ханипаны аяп бір деп отырған жоқ қой
Нұрмағанбетті. Ол қалайда зікірді құрына тоғыт. Бірақ соның өзін бізді жеңді жатып, біз дереу көшіп алдық та, 4-5 күндей шамал зікірдің күші не қылды, бәрі жалғанып кетті. Ол әйтпесе, егер де шын мен жеке өзім басыма келетін болса, қояндан үй дайын болып қалды, мен сол жақта отырмай ба таптым. Келсең келмесең, бәрі бәрі ғой сол сояқын. Жоқ, себебі мына жерде оқылу керек осылай. Мен қалайда қаланың ішінен шығару керек еді қаладан. Ол болмады, үйдің егесін айдап салды. Сосын болмағандан кейін ал полковник өз экстремизм енді аза ғой. Азаланғаны сол, бұларда емді іштеме де болған жоқ. Бұлар өтірік деп өзі айтты да, қытайлық қазақтар байғыс оларды айдап салды олар. Анау сүйткен екен, өткен екен деген бірде бір арасында болған жоқ, көрген жоқ. Тіптен 4 жылдан бері бірінші рет көрі қанып көзіңкін. Білмейді де кім туған туысқандарын. Айтты солай екен деді, соны айдап салды. Сонымен әл сонымен жүрді ана. Міне қазіргі сол ба, бұл жүйені бәрі құлайды. Ол енді масқа бір қалай деген масқа, ішіне білім керек, ол білім халыққа керек, оны мен жоққа шығарып отқан жоқпын. Намаз оқысын, жерлеу болсын, бірақ олардың бәрін Құдай менен өздерін түзеу керек. Бұныңша қателік көп, жоғалған нәрсе көп. Бір. Екіншіден, сен қанша ол басқа дін ісі шариғат, Құдай ісі емес бұл. Дін ісі, яғни шынмен өмір сүру. Ал енді шынмен өмір сүру, ол бағы замандарда дұрыс, арабтарға өзіне қазір болмайды. Енді сен жүкті меңгеру керек болатын ол. Яғни сахабалық жол айналып келгенде. Біздің қазіргі сен не үшін өмірге келдің, сен аманатты ақтай алмайтын болсаң. Соған кеп тірелді қазір. Сондықтан біздің мақсатымыз аталы жол, ол аманаттардың ақталу. Сондықтан оны аталы жол дейді. Біз соған еніп кеттік, аталы жолға. Ата жолда жүргеніміз де бар, аталы жолға кіргеніміз де бар. Аталы жолға өзінің екі ортада жүріп жүргендер бар. Сондықтан бұның әр сөздің мағынасы ұғымы бар. Сол айтқан мынау алқан мына қадыровтың өзі дәл мынандай қадыров сияқтылар министрлер отырған кезде ана ақпарат министрі отырған кезде дәл осы отырғанда ана басқа қапмасын отырған олардың көбісі ертең қашады жұмыстарын тастап. Олар соңында біз мына ел билік ешқашанда көгеріп көктей алмайды. Бұл енді не болып тұр? Бұл жерде енді Тоқаевтың өзінен қауіптеніп тұр. Сол өзінің басқарып отырған адам Тоқаевқа қауіптеніп отыр. Егер де Тоқаев тыңдалатын болса, ол кезде бірінші мына заңды қазір осы ата дәстүрінде бірден қатаңдықты менен ол болмайды. Егер де сондай болатын болса, бір талай түрмеден бірақ шығар еді соның бәрі. Оған қажет жоқ бізге. Бізге қазір революцияның қажеті жоқ, бізге эволюция керек. Бізге халықтың бейімделіп мына сол отырған бізге кешегі осы отырған анау тұрған жас балдар ғой сөйтіп. Ана прокуроры болсын бәрін отқан, мен олардың өлгенін қаламаймын да. Еш қайсының түрмеде жатқанын Құдай өз жазасын береді. Құдай қалай жазасын береді? Қалай есебін алады Құдайыңса, әр қайсы, себебі біз перғауындар көбейтіп жүрміз. Қазір перғауындық жер. Перғауын қайта ол көнді. Перғауын Мұсадыға өтініш айтты. Перғауын тексерді сиқыршыларына келіп. Ал енді Перғауын мына неден де тажалдан да жаман білімділер шығады деген Алланың елшісі айтып кеткен. Қазіргі мына осы ел билікте отырған осында отырған олар тажалдандыр дейді. Тажал ол бер жағы. Тажалда білім болмайды онда. Ал олар білімді